Әлеуметтен бірақ бар. Елімізде 35 мыңнан астам маман халықты әлеуметтік қорғау саласында аянбай еңбек етіп, арнаулы қызмет көрсетіп жүр. Түсінікті түрде айтсақ, олар мүгедектер, көпбалалы отбасылар мен басқа да өмірдің түрлі қиыншылығына тап болған азаматтардың қасынан табылып, қамқорлықтан тұтып келеді. Құрамында медицина, білім беру және әлеуметтік сала қызметкерлері бар. Ертең қазанның соңғы жексенбісі міне сол жандардың төл мерекесі. Атаулы күні әлеуметтік қамқоршылардың қалтқысыз еңбегі еленіп, алғыс айтылады. Олардың қызметі президент ұсынған адал азамат құндылықтарымен де астасып жатыр. Сондықтан қазір мемлекет әлеуметтік саясатты жетілдіруде әлеуметтік қорғау қызметкерлерінің еңбек жағдайларын жақсартып, бұл мамандықтың беделін арттыруға күш салуда. Бұл ретте Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі оқыту, сертификаттау және санаттар беру арқылы әлеуметтік қызметкерлердің мәртебесін арттыруға ерекше мән беріп жатыр. 2021 жылдан бері саладағы әр қызметкердің жалақысы екі есе өсті. Бүгінде әлеуметтік көмек жүйесін үкіметтік емес ұйымдар да белсенді қолдап келеді. 184 үкіметтік емес ұйым халықтың осал топтағы азаматтарына барынша қолғабыс етіп жүргенін айтайық. Тақырыпқа Досжан Ысқақ үңіліп көрді. Как у тебя дела? Хорошо. Сегодня у нас какой день? Какой сегодня день? Число какое? Сегодня? 24. Астаналық Аселдің әлеуметтік қызметкер болып жұмыс істеп жүргеніне 4 жылға жуықтаған. Қазір аутизм диагнозы қойылған 9 балаға қызмет көрсетеді. Бала жақсы болады десем. Сен тосып отырады. Асел апай келетін болады, Асел апай придет деп. Аселден кейін бала әжептәуір жақсы болып қалады. Настроениесі көтеріліп уже. Әсемгүл Қабдықалықова да әлеуметтік қызметкер. Елордадағы Шапағат әлеуметтік қызмет көрсету орталығында жұмыс істейді. Орталықтағы тағдырдың жазуымен егде жаста жалғыз өмір сүруге мәжбүр қарттар мен мүмкіндігі шектеулі жандарға қызмет көрсетеді. Әсемгүл Нүсіпқызының бақылауында 78 адам бар. Мамочка деп айтады маған мысалы. Өйткені ол кісілер басқа біреуге айта алмайды ішіндегі сырын. Может, туыстары бар шығар келіп жатқан. Балалары бар шығар бір едім. Өзінің ішіндегі бір шешілмей жатқан жағдайын айтып жатады. Оның бәрін біз қабылдаймыз. Шешім ол кісілерге айтамыз, шығарамыз, көмектесеміз. Бірақ бір шеті өзімізге де тиіп жатады. Жұмыс жеңіл емес. Жалақысы ол бір мәселе. Мұндай мамандар елімізде 5 санаттағы азаматтарға жәрдемдеседі. Олардың қатарында психоневрологиялық ауытқуы бар, тірек қимыл аппараты бұзылған кембағал балалар, жарымжан ересектер, жалғызбасты қарттар мен бірінші, екінші топтағы мүгедектер бар. Әлеуметтік сала қызметкерлері жұмысының жауапкершілігі ауыр, бірақ жалақылары әлі де мардымсыз. Ресми мәліметке сай, сала қызметкерлерінің еңбекақысы 2021 жылдан бері 30%-ға көбейген. Сонда да жоғары жалақы деуге келмейді. 2020 жылы біздің жағы орта білімді бар әлеуметтік қызметкердің жалақысы 90 мың теңге болатын болса, оның қазіргі көтерілген жалақысы 140 мың теңге. Егер де оның санаты болмаған жағдайда санатсыз деп есептегенде, ал егер де жоғарғы білімі бар әлеуметтік қызметкер санатсыз осы күнге дейін 140 мың теңге алатын болса, оның қазіргі таңда айлығы санатсыз 180-200 мың теңге дейін барады. Қазір Қазақстанда арнаулы әлеуметтік көмек көрсететін 1021 мекеме бар. Оның 800-і мемлекеттік, ал 221-і үкіметтік емес ұйымдар. Дәл осы мемлекеттік тапсырыс аясында әлеуметтік қызмет көрсететін орталықтардағы мамандардың жағдайы тіптен қиын. Сондай орталықтардың бірінде әлеуметтік қызметкер болып жұмыс істейтін Салтанат Сләмқызы ақылы еңбек демалысының да жоқ екенін айтады. Мен жалақым қазіргі таңда 130 мың теңге. Мен 9 балаға барамын. Сол 130 мың теңгеге. Енді мен ойлаймын, ол менің өзімнің миссиям шығар деп. Мен өзім сондай балаларға өткені көмектесу керек. Ондай балалармен жұмыс істейтін адамдар керек. Жауапты министрлік келер жылдан бастап арнаулы әлеуметтік көмек көрсету саласын жан басына шаққанда қаржыландыру жүйесіне көшіруді жоспарлап отыр. Нәтижесінде мемлекеттік және жеке сектордағы әлеуметтік көмек көрсету орталықтарына қаржы бірдей атқарған жұмыстарына қарай беріледі. Бүгінгі таңда бізде мемлекеттік секторға қарағанда жеке секторды қаржыландыру жүйесі бізде теңестірілмеген. Сол мақсатта біз жеке секторде немесе үкіметтік мемлекеттік ұйым демей, екеуін теңестіру мақсатында осы жан басына шаққандағы қаржыландыруды енгізу жоспарлануда. Себебі бізде бала бір, қызмет көрсетілетін тағы да стандарт бір,
қаржыландыру бізде екі бөлек. Соған байланысты біз осыны теңестіру мақсатында, әлеуметтік теңдік болу мақсатында біз осы жүйені қалыптастырып жатырмыз. Қазіргі таңда еліміздегі 15 жоғарғы оқу орны әлеуметтік қызметкерлер даярлайды. Алайда олардың ешқайсысында жеке кафедра немесе факультет жоқ. Әлеуметтік қызметкерлер арнайы әлеуметтік жұмыс деп аталатын білім бағдарламасы бойынша оқытылады. Мектеп түлектерінің тарапынан да бұл мамандыққа деген сұраныс аз. Әлем елдері әлеуметтік қызметкердің жұмысының маңызын түсінгенімен Қазақстанда бұл лайықты бағасын алмаған мамандық деп ойлаймын. Бұл салаға келген жастар өздерінің лайықты жалақы алып, жақсы жұмыс істейтіндеріне көзі жетпейінше маман тапшылығы мәселесін толыққанды шешу қиын. Арнайы білімі бар мамандар тапшы болғандықтан елімізде педагогикалық, психологиялық білімі бар азаматтар әлеуметтік қызметкер ретінде жұмысқа тұра алады. Алайда Қазақстанның кәсіби әлеуметтік қызметкерлері ұлттық альянсының атқарушы директоры Динара Есімова маман даярлау мәселесіне салғырт қарауға болмайды дейді. Себебі әлеуметтік қызметкер қазіргідей белгілі бір санатқа жататын адамдарға ғана емес, тұтас қоғамға қажет мамандық. Ақшта әлеуметтік қызметкерлерді балалар мен психикалық ауытқуы бар азаматтармен жұмыс істейтін, кедейлікпен күресінде бірнеше бағыттар бойынша оқытады. Ал көршілес Өзбекстанда әр махаллада кәсіби білім алған әлеуметтік қызметкер бар. Қоғам әлі де әлеуметтік қызметкерге екінші сортты мамандық ретінде қарайтындай көрінеді. Алайда олардың жұмысының қаншалықты маңызды екенін әлеуметтік қызметкердің көмегіне жүгініп отырғандар ғана түсінетін сияқты. Әлеуметтік жұмысшы бүгінгі қоғамда қалыптасқан ол просто жағы қалыптасқан адамның барып күтіп немесе бір тазалау жұмыстары немесе белгілі бір үйіндегі көмірін немесе басқа да дүниелерін шығаратын адам емес, оның өмірлік өмірдегі пайда болған мәселелерін шешетін тұлға ретінде қалыптастыру біздің басты функция болып тұр. Әлеуметтік қызметкер оқуын оқып меңгере салатын мамандық емес дегенде ой келеді. Себебі тағдыр тауқыметін тартқан ет жақындары теріс айналған жандардың қасынан осындай мамандар табылады. Кәсіби этика, психологиялық ұстамдық бір бөлек, бұл салада жүрегі мейірімге толы жандар ғана жұмыс істей алатынын бәріміз мойындаймыз. Бірақ біздің қоғам әлі де осы кадрлардың қадірін жете түсіне қойған жоқ. Досжан Ысқақ, Дархан Күнтуф, Айдос Меделбек, Жетігін.